петропавлда жеңіл көлік жолдың ортасындағы қоршауды қиратты апат кеше кешке қалаға кіреберіс трассада орын алған лексусты тізгіндеген 28 жастағы жігіт Ауар айының қолайсыздығын ескермей жылдамдықты шамадан тыс асырып жіберсе керек салдарынан рөлге ие алмай жолдың бағыттарын бөліп тұрған шарбаққа соғылады абырой боп жүргізушінің өзі қатты соққыдан көлікпен қоршаудың шыққан тексеріс барысында жүйткіген жүргізушінің бойынан алкоголь табылмады дегенмен өзінің лаңғасарлығ үшін ол әкімшілік кодекстің 610 жүз бабы бойынша жауапкершілікке тартылады